Жастар құмар ойынға қарсы елде ойын бизнесімен күреске бағытталған жоспар әзірленіп жатыр. Осы құжатты дайындауға кейінгі толқын белсене атсалысуда. Бұл туралы мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин жастар саясаты жөніндегі кеңестің кезекті отырысында айтты. Басқосуда құмар ойын ұлттық қауіпсіздікке қатер төндіре бастағаны және оның тұзағына көбіне жастар түсетіні сөз болды. Ал кеңес мүшелері қоғам мен мемлекеттік органдар бұл кеселге қарсы бірлесе күресу керек дейді. Отырыс соңында Ерлан Қарин кеңес жұмысына да тоқталып, мұнда жастар мәселесі көтеріліп қана қоймай, шешіліп жатқанын да баса айтып өтті. Сіздердің талқылағандарыңыз жай өтіп жатқан жоқ. Бұл да бір өзінің бір неге әсерін тигізеді. Қолымызда құжаттың 25 пункттен тұрады десек, соның 15-і кеңес мүшелерінің ұсыныстарының негізінде дайындалған. Бұл да жақсы емес пе? Бұл яғни біз ұжым ретінде, бір команда ретінде үлкен осыны құжаттың қабылдануын өстірдік. Енді тағы бір күш салып жіберу керек.